Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет қайраткері Жәнібек Кәрібжановты қабылдады. Мемлекет басшысы кездесу барысында Жәнібек Кәрібжановтың Қазақстанды дамытуға және ел тәуелсіздігін нығайтуға қосқан үлесі ерекше екенін атап өтті. Сондай-ақ президент қайраткердің мемлекеттік лауазымды қызметтерде өзіне жүктелген барлық міндетті зор жауапкершілікпен атқарғанын айтты. Тәуелсіздік жылдарында да басынан бастап бірге жұмыс істеп келе жатырмыз. Жанымда келе жатырсың. Біраз қызметтерде болдым, өкіметтің басшысының орынбасары болдым, облыстарда әкім болдым, көп жұмыс істедім, еңбек сіңірдім. Көп рахмет. Біріншіден сіз уақытыңызды бөліп бүгін мені қабылдағаныңызға. Әрине, мынау тәуелсіздік дәуірінде сіздің қол астыңызда жұмыс істеп, тәлім тәжірибе алып, сіздің қолдауыңызға ие болғанымызға мен көп рахмет сізге.